Еуразия ұлттық университетінде суретші Аңсаған Мұстафаның Қазақ хандығының 550 жылдығын арнап шығарған футболка дизайндерінің көрме флешмобын өткізді деп жазады Астана ақшамы басылымы. Онда автордың қазақ тарихына қатысты уақиғалар мен даңқты тұлғалар ұлттық тұрмыс салт нышандары бейнеленген 55 түрлі дизайндық үлгісі назарға ұсынылды. Өткен жылы Facebook әлеуметтік желісінде Аңсаған Мұстафа Қазақ хандығының 550 жылдық тойы қарсаңында 55 түрлі футболка дизайнын сызып беретінін мәлімдеген. Ол үшін өзінің бастамасына қолдау білдірушілердің қолы 550-ден асуы тиіс деп әдейі шарт қойғанда еді. Алайда тарихи тойдың қуанышын тастықсы келген суретшіні 1100-ден астам Facebook тұтынушы қолдапты. Ұлттық нақыштағы футболка үлгілері кәсіпкерлер тарапынан қызығушылық болса, хандық тойының шашуы ретінде көбейтіліп, отансүйгіш азаматтардың тұтынуына ұсынылмақшы. Жамбыл облысында Қазақ хандығының 550 жылдығына орай Қозыбасы хандықтың бастауы атты дәстүрлі өнер байқауы өтті. Құрмет орденінің егері Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері термеші Аяз Бетбаев пен Парасат Құрмет ордендерінің егері Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері белгілі күйші Әбдімомын Желдібаевтың шығармашылығын насихаттау үшін ұйымдастырылған шараның басты мақсаты ұлттық құндылықтарымызды жастардың бойына сіңіре білу. Осылайша көрермен жүрегіне жылылық ұялатқан дәстүрлі өнер байқауы да аяқталып, құрамында Әбдімомын Желдібаев пен Аяз Бетбаев болған қазылардың бағалауымен бірінші орында Әбдіқасым Сайлаубек және Айман Шерметова еншіледі. Екеуі де Байзақ ауданының тумалары. Бұлардың әрқайсына 150 мың теңгеден сыйақы берілді. Екінші орында күйші Қаршыға Әбдікәрімов пен термеші Ертай Тазабеков қанжығасына байлап, әрқайсы 100 мың теңгеге ие болды. Ал үшінші орын күйшілер Нұрлан Тәткеевке, Фариза Мадиярға және термешілер Нұргелді Оспановқа, Қалымжан Тезекбаевқа бұйырды. Бұл жүлденің егерлері 50 мың теңгеден еншіледі. Сайыста ерекше көзге түскен Айман Шерметоваға жүлде тапсырған Әбдімомын Желдібаев күйді сыйлағаның, ұлтыңды сыйлағаның деп өзінің ризашылығын жеткізді. Кеш соңы күйші, жыршы, термешілердің қатысуымен өткен концертке ұласты. Қытайдағы қандастарымыз Абай атындағы анимация академиясын ашпақ. Бұл туралы Абай жолы анимациялық компаниясының директоры, кәсіпкер Ғұсман Қажытайұлы Түркістан газетінің тілшісіне хабарлады. Абай атындағы анимация академиясы маусым айында Үрімжі қаласынан ашылады деп жоспарлануда. Әуелде жеке орталық ретінде ашамыз деп едік. Кейіннен үкімет оқу ағарту заңына байланысты Үрімжідегі университетпен бірлесе жұмыс істеуімізді талап етті. Академияны оқып бітірген шәкіртке халықаралық дәрежедегі диплом беріледі, дейді кәсіпкер Ғұсман Қажытайұлы. Кәсіпкер бұл академия Шыңжаң автономиялы аумағындағы анимация саласы бойынша қазақ тілінде білім беретін тұңғыш орталық екенін мақтанышпен айтты. Қыркүйекте оқу бастайтын академия 8-ші сыныпты бітірген 50 шәкіртті арнайы емтихан арқылы қабылдамақ. Олардың арасынан жетім, әлеуметтік жағдайы төмен отбасылардан шыққан 30 талапкерді тегін оқытады. Ал академияда Қытай еліне танымал аниматорлар мен Абай жолы анимациялық компаниясының 2009 жылдан бері арнайы оқытып дайындаған тәжірибелі мамандары дәріс береді. Сондай ақ академия алдағы жылдары қазақстандық оқушыларды да қабылдап аниматор мамандарын даярлауға атсалыспақ. Қазақстан халқы ассамблеясы жылына орай Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінде «Айналаңды нұрландыратты» фестиваль болып өтті деп хабарлайды «Егемен Қазақстан» газеті. Аталмыш жоба бұдан 4 жыл бұрын университет ректоры академик Ғалымқайыр Мұтановтың бастамасымен қолға алынған болатын. Содан бері ол өзінің жалғасын тауып, жемісін беріп келеді. Шара барысында химия және химиялық технология факультетінің студенттері өз шығармаларынан үзінділер оқыды. Олар сонымен қатар Абайдың қара сөздерін қазақ, ағылшын, орыс тілдерінде айтып берді. Бұдан басқа көптеген студенттер ағылшын тіліндегі танымал әндерді нақышына келтіре орындады. Қазақ ұлттық университетінің ғылыми кеңесі бекіткен 100 кітап рухани жобасының да жастар үшін маңызын айта кеткен жөн. Осы орайда механика математика факультетінің студенттері ағылшын ақыны және драматургы Уильям Шекспирдің «Король Лир» атты қойылымнан үзінді көрсетті.